Атырауда жетістік жолдары әйелдер белсенділігінің қоғамдағы ролі атты облыстық форум өтті. Оған әртүрлі салада еңбек етіп жүрген 50-ге жуық қыз-келіншек қатысты. Сондай-ақ жиында қоғамдық жұмыстарға атсалысып жүрген іскер әйелдер марапатталды. Облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов алдымен қолөнер шеберлерінің дайындаған бұйымдарынан арнайы көрмені тамашалады. Мұндағы жас кәсіпкерлер әр ауданнан келген. Ұлттық нақыштағы көрпелер, зергерлік бұйымдар, экопакеттер қойылған көрме ғимараттың сәнін келтіріп тұр. Одан кейін сөз алған әкім іскер әйелдердің қажырлы еңбегін жоғары бағалады. Әйелдер қауымы бүгінде өмірлік маңызы бар салаларда белсенді еңбек етуде. Педагогтардың 85%, медицина қызметкерлерінің 72%, сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлерінің 60% әйел адамдар құрайды. Бүгінгі таңда барлық деңгейдегі 141 мәслихат депутаттарының 38%, яғни 27% әйелдер. Мемлекеттік қызметтегі басшылардың әрбір үшіншісі нәзік жандылар. 5 ауданы әкімнің орынбасарлары және 69 ауылдық округ әкімдерінің 6-ауы әйел адам. Квазимемлекеттік секторындағы басшы лауазымның 70% әйелдердің үлесінде. Өңірде шағын және орта бизнестің дамуына әйел кәсіпкерлер де өз үлесін қосуда. Кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарламаларға көптеген әйел кәсіпкер белсенді қатысып, өз бизнестерін ашып, жетістікке жеткендері қуантады. Ол туралы бейнероликте көрдіңіздер. Бұдан кейін саясаттағы әйелдердің деңгейі, бизнестегі әйел қоғамның тұрақты дамуының негізі, ғылымды дамытудағы әйелдер ролі, ана мен бала денсаулығы басты назарда тақырыптарында спикерлердің баяндамасы талқыланды. Келелі кездесуге 50-ге жуық қыз келіншек қатысты. Бұл форумның мақсаты біздің еліміздегі облысымыздағы әйелдердің сан түрлі салада жұмыс жасайтын әйелдердің осы 30 жылда жеткен облысымыздың әлеуметтік экономикасына саяси өміріне қосқан үлестері, олардың биіктерге көтеру жолында рөлі, осыны айғақтайтын мақсаты осы болып табылатын үлкен форум өтті. Бұл форум жұмысына ардагер аналар, Атырау қаласы аудандардан барлық салалар бойынша әйел адамдар қатысып отыр, және шағын және орта бизнес, үкіметтік емес ұйымдар, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысты. Енді тәуелсіздіктің 30 жылдығында еліміздің өркендеуі, көркеюі зор. Шара соңында қажырлы еңбек етіп еліміздің дамуына үлес қосып жүрген қатысушылар Қазақстан Республикасының президентінің жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрағасының алғыс хаттарымен марапатталды. Айгерім Айтмұхамбет, Артур Бұтпанов, жаңалық қызметі.